Сәлеметсіздер ме балалар, бүгін біз 742 есеп шығарамыз. Мұнда жай бөлшектерді қысқартып, ондық бөлшек түрінде жазыңдар дейді. 15-тен 12. Бірінші қысқартамыз. 15 пен 12 қысқарады. Мысалы, 3-ке. 3-ке қысқартсақ 4, 3-ке қысқартсақ 5. 5-тен 4. Бұны мен бөлімі 10, 100 болатындай алымын да бөлімін де 2-ге көбейтемін. Сол кезде шығады 10-нан 8. Ондық бөлшекке айналдырсақ, бүтін жоқ, онда 0 бүтін деймін. 10 дегенде 1 0 үтірден кейін 1 цифр тұрады. 8-дің өзін жазамын 0 бүтін 10-нан 8. 35-тен 21. Қысқартамыз 7-ге. 3 7-ге қысқартам 5. 5-тен 3 алымын да бөлімін де мен көбейтемін. Нешеге? 2-ге. Өйткені бөлімі 10 болған кезде ондық бөлшекке айналдыра аламын. 10-нан 6. Онда 0 бүтін болады. Бүтін жоқ. 10 дегенде 1 0 өтерден кейін 1 цифр тұрады. 6-ның өзін жазамыз алымындағы. 0 бүтін 10-нан 6. 30-дан 12. 30-дан 12-де мен 3-ке бөлем. 12-ні 3-ке бөлсем 4. 30-ды 3-ке бөлсем 10. 10-нан 4. Енді ондық бөлшекке айналдыруға бола ма? Болады. 0 бүтін өтірден кейін 1 цифр жазамыз. Өйткені 10 дегенде 1 0. 4-тің өзі жеткілікті. 50-ден 45. Мен 5-ке қысқартам. Мұнда 9, мұнда 10. Сол кезде 1-ден 10-дық бөлшекке айналдыруға 10 ай. 10-нан 9. 5-ке бөлдік иә, 2 алымында бөлімінде. 0 бүтін 10 дегенде 1 0. Өтірден кейін 1 цифр жазамыз. 9. 0 бүтін 10-нан 9. Келесі 90-нан 18. Мен 9-ға бөлем, мұнда 10 болады, мұнда 9-ға бөлем 2 болады. 10-нан 2. Одан кейін барып, мұнда бүтін жоқ, 0 бүтін болады. 10 дегенде 1 0, алымындағы 1 цифр бізде жеткілікті. 80-нен 56. 8-ге бөлем 10 болады, 56-ны 8-ге бөлем 7 болады. Онда 10-нан 7. Мұнда тен деймінде 0 бүтін болады. Өйткені бүтін жоқ. 10 дегенде 1 0. Өтірден кейін 1 цифр жазылады. Біз 7 өзі жеткілікті. 0 бүтін 10-нан 7. 12-ден 9. Бұнда мен бөлемін 3-ке. 3 болады. Мұнда 4 болады 3-ке бөлген кезде. 4-тен 3. Енді бөлімі 10, 100 болатындай. 10 болатынға келмейді, 100 болатынға келеді. Алымында бөлімін де мен 25-ке көйтемін. Өйткені бөлімін көйтсек 100 болады. Алымы 75, 0 бүтін болады. Өйткені 0 бүтін болатын. Мұнда бүтін жоқ. 100 дегенде 2, 0 өтірдеген 2 цифр тұрады. 75 бізде жеткілікті. 0 бүтін 100-ден 75. 60-тан 21. 60 дегенде мен 6-ға қысқартамын, бірақ 21 кемейді, сондықтан 6-ға екеуінде қысқарта алмаймын. Неше қысқартуға болады? 3-ке қысқартам 20, 3-ке қысқартам 7. 20-дан 7. Енді қарандар, мына 10 дегенге кемейді, 100 дегенге келтіру керек. Онда 5-ке көбейтемін, мынаны 5-ке көбейтемін. 100-ден 35. Бүтін жоқ, 0 бүтін деймін. 100 дегенде 2 0, өтірден кейін 2 цифр тұрады. 35 бізде жеткілікті. 0 бүтін 100-ден 35. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа, міне біріншісі, одан кейін Instagram-ға арнайы тікелей эфирлерге шығып отырамын, одан кейін YouTube каналдарға сілтемелер тұрады. Соған арнайы қосылып қойыңдар.